ғылым жолында жетістікке жету үшін жаңа технологияларды иемдену керек, әріпте солай емес пе? Yeah, оны иемдену сонау мектеп қабалдырығынан басталады десек те болады. Қымбатты көрермен, бүгін бізде студиямызда қонақтарымыз бар. Бестамақ орта мектебінің көркем еңбек және робототехника пәні мұғалімі Аязбаев Серік және облыстық робококпар чемпионатының жеңімпаздары Мәлік Досымжан, Қалиев Жанат. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Болашақ ғалымдар, бүгін енді ғылым қызметкерлер болғаннан кейін сіздерді де құттықтап өтейін. Енді болашақ ғалым болғаннан кейін әрине сіздердің де қазіргі біздің қазақ ғылымына қосып жатқан енді үлестеріңіз бүгінгі біздің студиямызда мінекей тұр деп айтсақ болады. Ең алдымен енді бүгінгі сұхбатымыздың алғашқы сұрағы Серік мырза өзіңізге қойғымыз келіп отыр. Қазіргі таңда мектеп қабырғасында енді робототехника үйірмелері қарқынды дамып жатыр, иә? Ол енді ең алдымен біздің оқушыларымыздың енді жаңалық ашуға, ғылымға баулуға үлкен бір пайдасын тигізуде. Бүгінгі жасалып жатқан енді жұмыстарыңыз, оқушылардың ынтасы, қызығушылығы қандай? Енді біздерде оқушыларымыз 36-40 шақты оқушыларым қатысады осы робототехника үйірмесіне. Соның ішінде біріншіден мен айтып өтейін дегенім, бізде бір этаптармен дайындағандай боламыз. 11-ші класстың оқушылары бізде төменгі класстардың, 9-шы класстардың оқушыларын дайындайды программирование, жаңағы бағдарлама жазуға. Және де 9-шы класстың оқушылары уже төменгі 7-ші, 6-шы класстың оқушыларын дайындап, олар оданғы төмен саттағы класстардағы оқушыларын дайындайды. Бір-бірімізді көтеріп келе жатқан кезде, мына 11-ші класстың оқушылары бітіріп кеткен кезде уже артындағы оқушылар бұлардың біліп отырған бағдарламаларын жасай алатындай олар дайындаймыз. Керемет. Жалпы облыста енді қазір робототехника пәні дейміз, немесе үйірме деп өзіңіз айтқандай, біздің енді облыста жетекші мамандардың бірі әлі бірегейі осы Алға ауданы, Бестамақ ауылында өзіңіз деп естіп жатырмыз. Мына жетістіктердің барлығы оның дәлелі десек те болады. Соңғы алған жетістік қайсы? Соңғы алғанымыз ана ар жағындағы кубок бізде көкпар ойынының бірінші, не, көкпар ойынын алып отырғандағы кубогымыз бұл. Жаңағы ауыспалы кубок деп айтылады. Енді келесі жарыста осы кубокты қайтадан ойнататын боламыз. Осы чемпионат апрельде өту керек еді, енді сәуір айында. Осындай бір жағдайлармен тоқтатып қойды жарысымызды. Бұл чемпионатқа қандай жұмыстарыңызды ұсындыңыздар сіздер? Біздер біріншіден 2018 жылы робототехника басталған кезде біздің мектепте робот футболмен жарысқа барып жүрдік. Сол кезде мен жаңағы бірінші командаларымдың өздерінің ұсыныстары болды. Біздер қазақ ұлттық ойындарды осы роботпен ойнайық деп. Сосын біздің өзіміздің шығарған осы ойынымыз робот көкпар деп айтылады. Сол осы робот көкпар Ақтөбе облысынан басқа ешқай жерде қазір дамыған жоқ. Біздің Бестамақ орта мектебінің мен қасымдағы өзімнің бірінші Таймағамедова Нұргүл дейтін оқушым болды. Сол екеуміз осы робот көкпардың бірінші положениеларын, нелерін шығардық, ережелерін. Сосын сол 2019 жылы бірінші чемпионат өтті. Сол кезде Ақтөбе облысынан робототехникамен айналысатын командалар барлығы Бестамақ орта мектебіне келіп, сол жерде облыстық чемпионат бірінші рет өткізді көкпардан. Сол енді 35-40 командадай келеді әрбір чемпионатымызға. Сол бірінші орын алып кеттік. Досымжан, Жанат, бүгін енді сендер өздеріңнің енді жетістіктерімен келіп отырсыңдар. Бүгін енді таныстырыңдаршы осы бір жұмыстарды қарап отырмын. Бір ұзақ уақыт алған секілді, иә? Иә, біз бұл роботтарды бір-екі күнде мүмкін жасаймыз. Бір-екі күнде? Иә. Бізде енді басында роботтарды енді бізге көкпар несі ойыны басталғанда бізге бұны жасау қиын болатын. Біз қалай жасаймыз, мысалы қысу механизмін қалай құрастырамыз деген ойлар болады. Ну, қазір 2019-дан бастап уже бері қарата ұзақ уақыт өтті. Біздің уже қолымыз үйренді, қалай қысады, қалай жүреді, уже барлығын білеміз. Өзімізге қысардың бәрін түсініп алдық.
менің бір таңғалып отырғаным, енді сұхбат барысында бұның енді пульті бар ма деп сұрап отырмын ғой. Бірақ та қазіргі енді ғылымның дамуының бір енді көрінісі, бұл құрылғыларды қарапайым ұялы телефонның көмегімен де басқаруға болады. Иә. Дәл қазір біз студиямызда соны көрейікші. Мен айтшы мен. Рұқсат болса, бұл енді менің тікелей мамандығым болса, білем ғой. Десе де, көрейікші, осыны жерге қояйық ал. Досым жанмен Жанат жасаған еңбегі. Бұл демек, Серік ағай, көкпар ойыны ма, сонда робо көкпар деп аталады. Иә, робо көкпар ойыны, ана бізде өзінің қазандығы бар, сол қазандыққа мынандай туша қылып біздер жасаған тушымызды салуымыз керек. Енді командада 5-5 роботтан шығады. Осындай 5 робот ойнайды. Иә, 5-5-тен 10 робот шығады. Енді екеуі запаста, 4-4-тен 8 робот. Сол кезде екі жақта екі қазандық тұрады. Екі жақта екі қазандық тұрады. Соны жеңімпаз осы қазандыққа тушыны салған кезде ғана жеңімпаз табылады. Әрқайсысы бір 3 минуттан 6 минут 2 тайм ойнайды. Біздерде мына роботтарымызды жинаған кезде жарысқа келген командалар біздің осы роботтарымыздың суреттерін түсіріп алып кетіп, өздеріне барып қайтадан осылай жасап келеді. Енді сондықтан біздің өзіміздің оқушыларымыз бұдан да үлгері дұрыстап, тағы да басқа шағылып жасап, сол ұтып үшін біздер деген бұлардың өздерінің инженеріне ойлары болады, енді неше түрлі солармен қайтадан басқа шағылып жинаймыз. Бізде мына уже 4-ші ойында басқа шағылып жинап келіп отырғандарымыз бар. Қазір енді Досымжан, мүмкін ұялы телефоныңдағы бағдарламаны камераға көрсетіп жіберсең, қалай басқарады? Бұл ремонт Ева 3 дейдің бағдарлама. Бұда осы үлкен неде бұл джойстикпен біз алдыға, артқа, оңға, солға жүре аламыз. Және де қысатын несі? Және астындағы екі джойстик бұл қысуға, ашуға механизмді көмектеседі. Керемет. Бұл демек әрбір мысалға жаңа айтып жатысы, Серік ағай, 5-1-де робот алаңда ойнайды деп жатысы. Әр бағдарлама бір-біріне кедергі болмай ма? Жоқ, әрқайсысының өзінің аты болады роботтың. Сонымен кіріп отырғанда блютуспен өзінің роботын басқарып отырады. Керемет. Жанат, енді бұл да сенің бірлесіп жасаған жұмысың ғой, барлық енді жаңағы досым жаңа айтып жатқандай, қысым механизмі қалай ұйымдастырылды, қалай ойластырылды, сол жөнінде айтсаң, әрбір енді бөлік детальдарын дейсің. Мен өзім осы роботты қарастырған болатын. Жарысқа дайындық кезінде әркім өз роботын жинайды, әдемілейді, сәндейді, ерекшелейді. Демек, білу керексің әрбір қырсырын. Алаңда 10 робот жүргенде өз роботын тани білу керексің. Шабуылшылар болады, защита жүретіндер болады, стратегия тұрған ойын. Енді механизмге байланысты, мысалға, бізде средний мотор деп аталады бұл. Бұл большой мотор, айырмашылығы, более жеңіл қозғалады, тез қозғалады. Бірақ мұны мощныйлау. Бұны доңғалаққа қолданамыз, мынаны осындай жеңіл желпі қысып алуға механизмге көбіне. Бұндай идеялар сендерге қайдан келеді? Мен енді көп байқаймын. Робототехника үйірмелері өте көп, оның ішінде де оқушылардың енді осындай бір тың дүниелері өте аз уақытта дүниеге келеді. Бірақ өте аз уақытта дүниеге келуде енді міндетті түрде тек қана мұғалім ғана емес, оқушылар да білікті болуы керек. Сендер қалай тез меңгердіңдер? Енді біз бұл салада көрмегеннен кейін, тәжірибе болмағаннан кейін бізге қызық қой. Өзім кішкентайымнан қызығамын легоға негізі. Осыны әртүрлі идеялар туындап, өзіме қызық заттарды іске асыруға тырысамын. Қолға аламын, қызығамын. Осы уақытта мектепке келіп, үйірмеге келіп, ойыма сақтап жүремін бос кезде. Ойымда не қалып қояды, соны жазып аламын. Мектепке келіп, құрастырып көремін. Бұл жаңа Серік ағай өтті үйірме деп, бұл сабақтан тыс өтетін уақыт. Қаншалықты уақыттарыңыздар ұнайсыздар? Әртүрлі. Жарысқа барар кезде кейде сағат 12 түнгі 12 дейін отырып барамыз. Дайындалып. Ал болашақта дәл осы енді робототехниканы болашақта кәдімгідей кәсіби маман ретінде жалғастыру жоспарда бар ма? Робототехниканы ма? Иә.
Қай салада өздеріңнің енді болашақтарыңды көресіңдер? Қай салаға бет бұрып алып жатырсыңдер? Мен оқушыларым, бітіріп кеткен оқушыларым информатик болып жүр, қазір математиктер жаңа факультеттерінде оқып жатқандар бар. Жұмыс істеп жатыр осындай немен жаңа информатика, көбінесе бұл да информатиканың несімен ғой, бағдарлама жазу. Сол бітіріп кеткен оқушылар сол енді бұлардың өздері де сондай немен біреу инженерный факультет, бізде неге десеңіздер бұның ішіндегі механизмдерінің өзі мына үлкен мотордың өзінде редукторлар арқылы жүргіземіз. Соның барлығын инженерный жаңа мамандық таңдаған оқушыларға сондай жақсы болады. Өздерінің тауып алатын іздері мамандықтары. Сергей, айтыңызшы, қазіргі уақытта жиі ұйымдастырылып отырады осындай сайыстар, робототехникаға байланысты. Сізді көбінесе сол сайыстарда әділқазы ретінде де шақырып жатады. Қандай несіне қарап баға бересіздер бұл? Біріншіден өзі сайыстар. Жаңағы құрастырған механизмдердің өзін таңдап отырып қарап отырамыз ғой енді. Жаңа кейбір роботтармен келіп дұрыс нете алмағандар жарыс басталмай жатып төгіліп шашылып жатады. Соның бәрі болады сондай. Рахмет көп-көп. Расында да енді бүгін сіздердің біздің студиямызға алып келген жұмыстарыңызды, жетістіктеріңізді көріп, естіп, қуанып отырмыз. Өйткені бұл әрине үлкен бір еңбекті талап ететін жұмыс. Қарапайым болып көрінгенмен де, негізі қарапайым болып та көрінбейді. Өйткені нағыз енді еңбекті қажет ететінін байқап отырмыз. Сондықтан да алдағы уақытта енді Серік мырзам, оқушыларыңыздың жетістігі бұнымен аяқталып қалмасын дейміз. Алдағы уақытта тек қана дәл осындай қуанышты, жемісті жаңалықтарыңыз көп болсын. Бүгінгі енді сұхбатымызды осы тұста қорытындылайық.